Бүгін Сұңқар тәлім бағында өсірілген ителгілердің 17-сі табиғат аясына жіберілу үшін оңтүстік өңірге жол тартты. Еркіндікке жіберілетін құстардың барлығы осы Сұңқар жыртқыш құстар тәлім бағынан. Табиғат жанашырлары жыртқыш құстарды еркіндікке жіберер алдында оларға қажетті азық қоры мол және қауіпсіз аймақты ұзақ іздедік дейді. Мы их начали готовить к дикой жизни. Олар жабайы табиғат аясында тамақтарын өздері тауып жеуі тиіс. Ол үшін құстарды ұзақ уақыт баулып, ителгі жейтін тышқан, қоян, ұсақ құстарды тірідей жіберіп, өздеріне аулатып отырдық. Олар әрі қарай өсіп өнулері үшін қажетті орынды ұзақ іздедік. Орнитологтар құстардың нақты қай жерге жіберілетінін айтпады. Қаскөйлерден қорғану мақсатында. Себебі құстардың бостандыққа жіберілгенінен ақпарат алған браконьерлер жабайы табиғатқа толықтай бейімделмеген ителгі қаршығаларды оңай қолға түсіреді екен. Ал инспекторлар браконьерлер ұстала қалғанда құстарды жібере салады. Сондықтан қаскөйлердің әрекетін сотта дәлелдеп жазалау өте қиын дейді. Құсты жібере салады бұл. Үшер асады. Адам, оны даже өзіміз түсіріп жатырмыз. Бұл келе жатырмын дейді. Көрдім бір құс деген. Торға түсіп қалды. Сосын мен оның көмектесім. Мен де ол деген алыс жер, пока біз жетеміз оны жібере салады. Жауапкершіліктен қашады. Иә, қашады. Ұстауға өте қиын. И вообще мына браконьер ең көп жерімізді айтып берейін сізге қай жері. Мына осы Челік жақ бізде қауіпті жер. Алакөл жақ. Кегейнарын көп. Енді қай жерде аң құс бар. Сол жерде вот біз қарап тұрамыз. Қызыл кітапқа енген құстардың аяқтарына арнайы сырға салынған. Бұл олардың кейінгі өмір сүрулерін жіті бақылау үшін қажет. Алдағайда тағы 26 ителгі арнайы қорғалған қорыққа жіберілмек. Мына ителгі 1,5 жаста. Жабай табиғатта өз бетімен еркін өмір сүре алу үшін тәлім бақтың қызметкерлері 6 ай уақыттарын жұмсаған. Қызыл кітапқа енгізілген ителгі бүгіннен бастап Алматыдан 250 шақырым қашықтықтағы ен даланы мекендейтін болады. Әмір Болат Құсайынұлы, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.